Мына бүттін Jinko шетелдің ягау. Мынадан сіздерге 45-ке 3 қорап берем. Тісіңіздегі сардақ, аузыңыз сасыған, алғы тістегі темекіліңдағы темекі емес табиғи тума тісін чөткілемейтін сары тіс болып кеткен. Ерекше, сол замат жоқ қылады, мынау өңкөй Jinko. Дүние жүзі бойынша бар ғой, осы Россия жан нәрсе істей алмайды екен өмірінде. Соған әлгі бұрын Россияның Совет саморын, Совет бірдеме дегендері тоздырмай қойып, кейін оларда экономикалық кризис болған ғой. Жан нәрсе жасамасаңдар, ана бір нәрсесі 100 жыл тозбай қойып, адамның өмірінен ұзын болып кеткен олардың нәрсесі. Сонымен әзір жан нәрсені үйреніп айткен. Әзір дүние жүзінде Чаукилидің ең жыңшығатын жер және Россия. Соған міне көріңіздер, мына көйлектерімді қалқымен, мына жаңа шыққан ерекше әдемі көйлегі. Бұны да тәп-тәуір мына беліңіз жоқ болса да кішкене бір либірді жайында киген, кеудесі былай шыққан, мына қолтықтың астында жатпай, мәмән кеуденің алдыға былай әкең кісілер киесіздер. Көрдіңіздер ме? Бүтін чүншөгің істелген. Ойбай, менің мына жердегі әлгі ор сүйегім үлкей қалды, бірдеме қылды, сол шығып қалама деген кісілер задалаңдамайсыздар. Өніңе қазақи үлгі, мынадағы үлгі. Міне көрдіңіздер ме? Ерекше әдемі шыққан көйлектер мынау. Мына ягауымды айтудан сырт қалқым тістің тағын кетіреді. Сөйлеген кезде де бір мейлі сұлу болыңыз, сәт болыңыз, мен сізге айтайын, адамда бір чижі болады. Ол чижі деген сіздегі мындай тік тұрған тұрқыңыз өніңген бір қарағанда бір ешқандай қиыншылыққа мойымайтын белгі да. Ол неден белгіледі? Адамның тазалығынан. Тісіңіз аппақ пақырап сөйлеген кезде. Сәт болсаңыз да әрбір жеріңіз жарқырап тұрса, адамға сұлу көрінесіз. Сұлу болып, тісіңіз сап-сары болып, құлағыңыз май-май, тырнағыңыз бір қарыс асты кір-кір. Андай адамды көргеннен құсып, ұшынып 5-6 күн тамақ жей алмайтын шығарсыз. Соған тазалық бірінші. Көрдіңіздер ме? Өмір тырнақ өсіре алмаймыз біз ала түбіне міне бүйтіп алып тастаймыз ғой біз. Соған мына тырнақ жасасақ та өте өсіріп алған адамдарды мен таза демеймін. Тырнақтың астына бүтін кір кіреді. Сол мына ягауым міне көрдіңіздер ме? Бүтін Jinko міне көрдіңіздер ме? Мына шетелдің тісті деген пақырат аппақ тісіңізге қатқағандар. Осы тіс десем кейбір адам маңызды көрмейді екенсіздер. Бұл тіс дегенің өте маңызды. Тістің бір досымыз қанша тісін 12 мың сомға жөндетті ғой. Тісіңіз болмаса, мына еңізге шаптасып, 60-ға келген кемпір шал ұқсап қаласыз. Өлеңдей мен әлгі сіздерге әдеттегі жоңсау ягауды, енді ол тістің дағын кетірмейді, ягау істетесіздер ғой. Оны қанша 25 сомға 10 тал беріп жатырмын. Қане әлгі ягау? 25 сомға 10 тал беріп жатырмын о ягаудан. Қане ягау тез болыңдаршы көрсетіңіздер. Мынау шетелдікі. Білдіңіздер ме? Мынау Jinko 45. Бұл деген тістің тағы әйткен, биткен, сөйткен ерекше пайдалы. Өнінген әлгі аузында есі бар кісілер бар ғой, ашқазан мәселесінен болады. Соған мына ягау кетір алмай сіздікі янжың болып жатса, 45-ке мынандай шатысы бар ғой, шығанақтың соныкі ерекше пайдалы ашқазанға ол. Мына ягау, міне мына ягау.